Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда керекті оқулықтар тапшы. Алдағы айтулы мерекелерге байланысты қарағандылықтар 3 күн демалып, қоғамдық көлікте тегін жүретін болады. Кеншілердің кәсіби мерекесі қарсаңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Костенко шахтасында болып, барша мереке иелерін кәсіби күндерімен құттықтады. Қоқысты да пайдаға жаратуға болады. Қарағандыда жаңа жасыл қоқыс жәшіктері пайда болуда. Қаламызда керекті оқулықтар тапшы. Қарағандыдағы кітап дүкендерінде кезекте тұрған ата-ананың шеті көрінбейді. Таңертен сағат 10-да ашылатын дүкенге ертерек 8-де жетсе де адамның қарасы азаяр емес. Ең қызығы, олар қанша байбалам салса да керекті оқулықтарды таба алмай әлекке түсіп жүр. Толығырақ әріптесім Гүлназия Мейірханқызы баяндайды. Бұл кеншілер шаһарындағы Язев көшесінде орналасқан кітап дүкені. Сатушылар есікті тас бекітіп, екі-екіден кіргізеді екен. Тамыз болғалы бұл жер айғай-шуға айналған. Өйткені мектептерде оқулық тапшы. Ата-аналар ұзын-сонар кезекте тұрып, сатып алуға мәжбүр. Нельзя ли заранее? Сәл ертерек әкелсе жақсы ғой. Жылда осы проблема. Ертерек қандай оқулық керектігінде айтпайды. Сатушылар ана отырғаны халықтың керектісіне қол жеткізе алмай шулайды. Мало того, при том еще не барлық кітап жоқ. Соның өзінде кешіктіріліп әкелінеді. Неге ертерек беріп сатуға қоймайды? 4 сағаттан бері тұрмын. Ата-аналар 4 сағат күтудің басты себебі сатушылар дүкенді 10-да ашқанымен тұрмай, түскі ас шөлеріне де жабады екен. Олар тамақтанғанша сырттағы қаптаған адамдар күнге шыжып тұруға мәжбүр. Биыл өңірімізде 3-9 сынып оқушыларына арналған оқулықтар аз, сондықтан да кітап дүкеніндегі кезек қалыпты жағдай деп түсіндірді білім бөліміндегі жауапты мамандар. Ал кеншілер аймағына бөлінетін кітаптың кеш жеткізілуі баспадан қайта басылып шығуынан дейді бөлім жетекшісі. Дүкендерде ондай ұшу жоқ болса да, ол ертерек мектеп қамын ойламаған ата-аналардың өздері кінәлі. Біз 2-9 сыныптарға арналған оқулықты тараттық. Дүкендерге әлі де барлық оқулықтар түскен жоқ. Осыдан соң ата-аналардың кітап іздеп әуре саранға түсуі әлі де болса басылмайтын тәрізді. Әсіресе 3-ші сыныптың жазба дәптерлеріне қол жеткізу қиынға соғатын көрінеді. Гүлназия Мейірханқызы, Айдын Жұрхан, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы айтулы мерекелерге байланысты қарағандылықтар 3 күн демалып, қоғамдық көлікте тегін жүретін болады. Олар енді кондукторға тыйым берудің орнына керісінше автопарк өкілдерінен сыйлықтар алады екен. 3 бірдей автобус ағымдағы айдың 29-нан 31-не дейін 10 мыңға жуық жолаушыны тасымалдауды жоспарлап қойыпты. Конституциямыздың 19 жылдық мерекесі биыл кеншілер шаһарының 80 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Онымен қоса шахтерлардың да кәсіби күнін өңіріміз назардан тыс қалдырмады. 3 бірдей айтулы мереке 3 күнге ұласып дүркіреген той болады деп күтілуде. Барлық қазақстандықтарға берілген 3 күндік демалысы кеншілер қаласы ерекше атап өтуде. Қарағандылықтар бүгіннен бастап сағат таңғы 8-ден кешкі 7-ге дейін нөмірі 2-ші автопарктың тамаша тосын сыйына тап болуда. 3 бірдей қоғамдық көлік барша жолаушыларды тегін тасып, кішігірім сыйлықтар дайындапты. Бұл көліктер бейбітшілік даңғылы, Гоголь және Нұркен Әбдіров, Бұхар, Жырау көшелерінің бағытында жүреді. Тегін жүріп қана қоймайды, сыйлықтар таратылып жатыр. Бұның бәрі Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойына ойластырылып отыр. Көлемді автобус 3 тәулікте 10 мыңға жуық жолаушыға тегін қызмет көрсетуді жоспарлап отыр. Оның алғашқы күннің өзінде ішіндегі адамдар ағылып жатты. Гүлназия Мейірханқызы, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жағдайы төмен балаларға жаңа оқу жылы қарсаңында оқу құрал киім-кешек сыйлауды дәстүрге айналдырған Сбербанк өкілдері тағы бір мәрте жомарттық танытты. Қаламыздағы нөмір 3-ші мектеп-интернатына мектепке жол акциясын өткізген қаржы мамандары 33 баланың жоғын түгендеуге мүмкіндік жасады. Шара барысы мерекелік кешпен жалғасты. Қайырымдылық деген қасиеттің әдемі үлгісі дамуы шектелген балаларға арналған номер 3-ші арнайы мектеп интернатында көрініс тапты. Сбербанк өкілдері жыл сайынғы қалыптасқан дәстүр бойынша жағдай төмен аз қамтылған балаларға қол ұштарын созды. Олардың бұл игісі 33 отбасыға тікелей жәрдем болып отыр. Біз білетінде біздің банк өз тікелей функциялар ғана емес, әлеуметтік қоғамдық өмірге де қатты көп қатынасады. Сондықтан жаңағындай шара жасап жатқан біздің атсалысып көмектесіп жатқанымыз тек бір жылдық емес, бір реттік шара емес.
сондықтан біздің банк әрқашанда осындай әлеуметтік қоғамды үлкен оқиғаларға әрқашан қасады. Әлеуметтік себептермен күнкөрісі төмен отбасылардың оқушыларына қолдау көрсету мақсатында балалар мектепке қажетті кеңсе тауарларымен қоса киім жабдықтармен қамтамасыз етілді. Бақытжан Уктаева қарамағындағы оқушылардың жаңа оқу жылына сақадай сай болғанына қуанышты. Оның айтуынша, осындай шаралар дамуы шектелген балалардың санасын жетілдіруге де мүмкіндік бермек. Біздің оқу орындағы балалар өте қуанышты. Осындай көмек жасаудың маңыздылығы олар үшін өте зор. Мектепке жол акциясында олар би-билеп өлең айтуда, шығармашылық талпыныстары да бар. Әрине оларға осындай көңіл бөлініп жатса, бәрі де қалпына келеді деп ойлаймын. Шара барысында оқушылар би-билеп келген қонақтарды әдемі қойылымдармен таңғалдырып жатты. Ертек әлеміне саяхат жасаған балалар бар өнерлерін ортаға салды. Олардың мерекелік кешін тамашалауға келген ата-аналары да балаларының бал құқықтарына тәнті болып, қол ұшын созған банк өкілдеріне алғыс білдіруді ұмытпады. Қамшының сабындай қысқа өмірде шама шарқын келгенше, аялы алақанмен жан жылуын аңсайтын жандарға қол ұшын бергенге не жетсін. Бүгінгі игі шара да осы сөздің астында жатыр. Шын ниетімен Сбербанк қызметкерлеріне алғысымды білдіремін. Балам өзіне қажетті жүрген заттарды бүгін сыйға алды. Мектепке жол акциясы аясында Сбербанк өкілдері жыл сайын қала мектептеріне жәрдем жасауда. Оқу орнының ұжымы жыл сайын игі дәстүрден айнымай келе жатқан Сбербанк қызметкерлерінің бұл көмегін келер жылда асыға күтпек. Мектепке жол республикалық акциясы бірнеше жылдан бері елімізде игі дәстүрге айналды. Бұл біздің балалар үшін үлкен қуаныш, үлкен мереке. Балаға осындай жылылық, осындай қуаныш сыйлаған мемлекетімізге, демеушілерге мың да бір алғыс айтамыз. Шара соңында сый-сияпатқа ие болған балалар мәре-сәре болып қайтып жатты. Ендігі кезекте оқушылар жаңа оқу жылын жақсы көңіл күймен қарсы алмақ. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан ажырамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Хабарымызды жалғастырамыз. Кеншілердің кәсіби мерекесі қарсаңында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Костенко шахтасында болып барша мереке иелерін кәсіби күндерімен құттықтады. Қара алтынның қара күштері аймақ басшысына жер астындағы жұмыс орындарымен таныстырып, заманауи комбайндарды көрсетті. Бұл айтулығын өткенге үңіліп тарихымызды еске алу, шахталардың даму жолын санамыздың сүзгісінен өткізу. 30-шы жылдардан қарқынды қалыптасып, тонна-тонна көмір шығаруда ерінбеген кеншілердің әрқашан мәртебесі артпаса бәсеңдемеген. Оларды құрметтеп кәсіби мерекесін тойлау сонау 48-ші жылдан басталыпты. Содан бері әр жылы қара күшейлерін құттықтау әдетке айналған. Баршаңызды осы сіздердің арнайы мерейтойларыңызбен құттықтағым келеді. Алдымызда келе жатқан анамыздың 80 жылдығы бар, оны да жақсылап тойлайды. Ал енді сіздерге жұмыстарыңызда ешқандай қауіп болмасын. Аймақ басшысы Костенко шахтасының өңіріміздің дамуына қосқан үлесін және елбасының мемлекеттік бағдарламаларын жүзеге асыруда да Қарағандының еңбегі ерекше екенін атап өтті. Сонымен қоса заманауи техникалық жабдықтармен танысып, кеншілермен тілдесті.
Делаем выдох, вставляем носовой зажим и спасатель начинает работать. Айта кетейік, кәсіби мереке биыл 66-шы жылы тойланып келеді. Осы аралықта білек сыбанып қаралтын үшін жер астында жүрген кеншілердің төккентері елесінде мәңгі қалмақ. Гүлназия Мирханқызы, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бала қажы мешітіде мектепке жол акциясы бойынша жағдайы төмен отбасыларына қол үшін созды. Дін өкілдері Майқұдық елді мекендегі мектеп жасындағы балаларға оқу құралдарымен киім кешектер берді. Мектепке жол республикалық акциясы облыстағы мешіттерде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының және облыстық өкіл имамның тапсырмасымен жүргізілуде. Бала қажы мешіті бұл шараға жылда атсалысып келеді екен. Көп балалы аналар мен аз қамтылған отбасылары мектеп жасындағы балаларына оқу құралдары мен киімдеріне қол жеткізгеніне қуанышты дейді. Көптен көп рахмет мешітке, осы көп баланы ана деп сыйлағанына рахмет, жалғыз басты ана деп қызыма көмектесті, соған көп рахмет айтамын. Алла разы болсын, имамдарымызға рахмет, осындағы үлкен кісілерге рахмет айтамын. Алла разы болсын, бала шағаларын қызығын көріп, Алла дегендеріне жеткізсін. Осы балаға жүмешіне көрсетіп отырған көмектеріне көптен көп рахмет. Мен осында келіп отырған жалғыз жиенім, сол төрт баламның жалғыз анасы. Сенді осы беріп отырған көмектеріңізге мен өте қуаныштымын. Айтатыным, бізден қайтпаса жақсы, Алладан қайтсын. Көптен көп рахмет. Мешіт имамының айтуынша, акция аясында жалпы 85 отбасына көмек көрсетілген. Бұл әлеуметтік көмек көрсету шарасы мешіт демеушілерінің қолдауымен жүзеге асуда. Балағажы мешіті жағдай төмен отбасыларына әрдайым жәрдем беріп келеді. Қиналған жандарға көмек беру әр мұсылманның парызы дейді бас имам. Бұл үлкен бір шариғат бойынша да үлкен сауапты іс. Өйткені мен сәби балаларға көмектесу ол мұсылманның міндеті. Бізді осыған байланысты мұсылман қайырымдылық ретінде осылай аналарының көп баласы бар аналарына көмектесу мақсатымен жүріп жатыр. Бұл ісінің жылдан келіп жатқан үлкен шара, биылды соны биыл өткізіп жатырмыз. Имамдардың пікірінше садақа беру, қайырымдылық жасау адамның жүрегін тазартады, жамандықтардың алдын алады. Сонымен қатар қиналған жандар ауыртпалықтан құтылады. Жаңабек Наров, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қоқысты да пайдаға жаратуға болады. Қарағандыда жаңа жасыл қоқыс жәшіктері күн санап көбеюде. Ол тек әйнек, пластик және қағазға арналған. Ол үшін тұрғындарға әр тұрмыстық қалдықты сұрыптап төгуге міндеттелген. Бұл жасыл жәшіктерді Қазбек би атындағы аудан әкімшілігі Теміртаулық ТТК компаниясымен келісім шартқа отырып жасатыпты. Әзірге қаламызда төртеу ғана, бірақ болашақта көбейеді деп күтілуде. Айта кетейік, бұл қалдықтар кейін кәдеге жарайды. Мысалы, қағаздар жергілікті қағаз шығару комбинатынан жіберілсе, әйнек пен бөтелкелер шетел асып Ресейге сатылатын көрінеді. Барлық сұрыптау жұмыстары металлургтер қаласынан өтеді екен. Бүгінде бір Теміртаудың 200-ден астам бұрышында осындай қоқысқа арналған жасыл жәшіктер пайда болған. Облыстық әділет департаментінде мемлекеттік органдардың заңдық қызмет көрсетуі жайында үйлестіру кеңесі ұйымдастырылды. Бұл шара еліміздің Конституция күні қарсаңында өткізілді. Кеңес барысында адам құқықтарын қорғау, экстремизм мен нашақорлықпен күресу мәселелері қарастырылды. Елімізде адам құқықтарын қорғау да өзекті мәселелердің бірі. Жезқазған Сәтбаев өңіріндегі жастардың Сирия, Ауғанстандағы діни экстремистік қақтығыстарға қатысуы да мемлекет мүддесінің ескерілмеуі, заңның әлсіздігі, оның орындалуы төменгі жағдайда екендігін көрсетуде. Бүгінде Қарағанды облыстық әділет департаменті құқықтық мониторинг жүргізіп, экономикалық нормативтерді қарастыруда. Атап айтқанда, биыл 265 нормативтік акті тіркеген. Кейбір мемлекеттік мекемелерде аталмыш заңды ескермеген. 49 нормативтік акті тиісті жағдайда тіркелмегендіктен заң бұзылған. Жиын барысында мәлім болғандай, ел ішіндегі орын алған келеңсіздіктер мен экстремистік жағдайлардың алдын алу, жастар арасында профилактикалық жұмыстар жүргізілуі тиіс. Сондай-ақ, тәуелсіз мемлекеттің тұрақтылығы насихатталуға қажет. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Таңшолпан балалар үйі үшін қуанышты күн болды. Транстелеком компаниясы қызметкерлерінің бүлдіршіндерге республика төңірегіндегі мектепке жол қайырымдылық акциясын ұйымдастырып, кішкентайлардың жүзіне күлкі сыйлады. Оқу құралдары мен спорт киімдерін сыйға алған балалар ән мен бидің әуезін қандыратын шығармашылық кешті тамашалады. Транстелеком компаниясы 15 жылдық мерейтойларына орай кішкентай бүлдіршіндерге қайырымдылық шарасын өткізуді жөн көріпті. Арнайы мерекелік бағдарлама аясында Таңшолпан балабақшасының бүлдіршіндері де өз өнерлерін көрсетіп, шағын кештің қызығын аша түсті. Ұйымдастырушылар да олардың жеті қырлы шеберліктерін көріп таңданысып жатты. Дети,
Құрметті балалар, біз әрине қолымыздан келгенше жәрдемдесуге дайынбыз. Бүгін көріп отырғандай балалардың ішінде өнерге біршама жақын бүлдіршіндерді көріп отырмыз. Осылар аман есен ержетсе, еліміздің келешегі үшін еңбек етіп жатса, болашағы жарқын жастар қалыптасар анық. Транстелеком қызметкерлерінің осындай игі шара жүргізіп отырғандары қаламызда алғаш емес. Әлеуметтік салада мүмкіндігі шектеулі жандарға демеу болып жүретін белсенді ұйымдардың алғашқыларының бірі болып отыр. Олардың осындай қамқорлықтарына Таңшолпан балалар үйінің қызметкерлері де ризашылықтарын білдірді. Тек қана осы балалардың жүздерінен күлкі кетпесін, аспандарға шығып болып енді білімдерін арға жалғастырып, жаңа оқу жылына жақсы дайындықпен барғалы отырмыз. Өте ризамыз, қуаныштымыз. Рахмет демеушілік көрсетіп жатқан адамдардың бәріне. Балалар үйінің тәрбиеленушілері киім-кешектер мен сыйлықтарды тарту еткен Транстелеком басшылығының қайырымдылығын бір кісіше түсінуде. Олар би билеп, ойын-сауық түрлерін ұйымдастырды. Бүлдіршіндердің есеулері күлкіге толып, барынша кешті қызықты да есте қаларлықтай өткізуге тырысты. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осымен хабарымыз аяқталды. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде жүздескенше.